Мәски. Соңғы мәліметтер, жаңалықтар болып жатыр. Біздің ортамызда, достар, өте қауіпті жағдай, достар. 500 солдат және 500 спецназ деп қойсақ, достар. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Морбит арнасы, достар. Біздер бүгін, достар, зомби апокалипсис деген ойын бастайын деп жатырық. Достар, бұл зомби апокалипсис емес, просто менің сюжет қылып шығарып жатқаным ғой, достар. Сондықтан, достар, көрейік. Біздерге, достар, 2000 зомби қарсы, достар, 500 тірі қалған солдаттар, достар, соларға қарсы шығарамыз. Қазір мен сіздерге көрсетіп жіберейін. Тағы да қай жерде олар? Так, мына ортасында тұр екен ғой. Міне, достар. Короче, достар, менің айтатын нем, мына жақтан, достар, мына солдаттар күтіп алады. Сосын мына жақтан мына солдаттар күтіп алады. Екі жақтан, достар, зомбилер шабуыл жасайды. Ал, достар, сіздерге қызық болса, лайктарыңызды басыңыздар, арна тіркеліңіздер. Мына жақта бір зомби тұр, достар. Көрейік. Хабарландыру. Өте қауіпті жағдай. Қауіпті аймақта зомбилер қоршап алды деп қойсам, достар, қараңыздар. Мә, ана зомбилер. Мәски, Морбитті тез басташы деп жатыр. Достар, давайте мыналарды қарайық. Так, мына жақта тоғыда жүгіретін зомбилер бар. Білмеймін, раннер зомби дейді. Ана жақта, достар, обычный зомби. Так, достар, кеттік, ал көрейік. Ал сіздер дайынсыздар ма? Міндетті түрде дайын шығарсыздар. Ал кеттік, бастаймыз. Ал 1, 2, 3. Уа, зомби. Мыналар бұрында тұрады, достар, солдаттар білетіндей. Міне кіріп жатыр, достар, қараңыздар. Бітті, мә, қасқа. Йо, тез жатыр. Міне қаншама зомби, достар, қаншама зомби. Офигеть. Ана жақта не болып жатыр, достар, қарап жүрейік ана жақта. Мә, мынау уже мына жақта атып жатыр ғой. Мә, жүгіретін зомбилер ғой мында да. Мә, достар, қараңыздар, өте керемет. Ё-моё, достар, міне. Ей, арт жақтан келеді қазір жігіттер, ей. Артты қараңдар, жігіттер. Ё-моё, мықты, мықты, достар. Ё, мыналар бір оқпен атады, мыналар. Мыналардікі, достар, автомат екен да. Бұл шын емес, мына жақтан қазір келеді, достар, қараңыздар. Қайда ана екінші, екі жағында зомби қайда? Міне келе жатыр, достар. Мынау жай жүретін зомбилер, походу. Міне, все. Қазір, достар, мына жақта да атып жатыр, достар. Керемет, қараңыздар. Өте мықты, өте мықты деп қойсақ. Екі жақтан да айырып жатыр, достар. Молодец, солдаттар. Йолар. Военный положение. Мә, үйіліп жатыр, достар. Давайте. Мә, қараңыздар, достар. Офигеть, екі жақтан, достар, қырып жатыр. Ё-моё, мынаны. Бітті, өлетін сияқты, походу. Мә, ана. Походу 500 солдат өте көп жасап қойған сияқты да. Дисбаланс болған жоқ па? Йо, мына жүгіретін зомбилер мықты екен, достар, қараңыздар. Мына осылар қойып қою керек елесте. Мә, ана үйіп тастады, достар, қараңыздар. Деп жатыр, көрдіңдер ма? Мына жақтан, достар, біздер, мә, мына жақта да үйіп жатыр, міне, келе алмайтын шығар. Мә, мына жоқ, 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 достар, міне. Зомбилер уже талап жатыр, достар, мына жақтан үлгеріп не істеп жатыр, қараңыздар. Бітті, достар, қараңыздар. Өте керемет болып жатыр. Мә, мына жақтан. Қалай ойлайсыздар, үйіп тастай ма, өлтіре ала ма екен, өлтіре алмай ма екен? Мә, мына достар, өте керемет. Давайте, достар, бір адамды алып көрейік. Так, любой адамды алып көрейік, шеттегі адам басып көрейік. Так, мына мен шығып кетейін. Міне, достар, қарап алайық. Йо, мына атайық. Мә саған. Ой, ой, оқта, ей, оқта. Мә, мен зомби болып кеттім ба не? Мә, ана қараңыз, мә, өлтіріп тастапты мені. Мә, бітті. Мә, үстіне біреу үстіне мініп алыпты, ей. Біреу үстіне. Мә, ана біз зомбилер нифига. Достар, қараңыздар, зомбиді қырып тастады. Қырып тастады, достар. Ей. Мә, міне, достар, міне. Сіздерге айтып едім, болмайды деп. Қой, 500 адам көп деп. Мә, қайда саған. Бәрін қырып тастады, достар. Зомби көрдіңдер ма? Зомби көп өте. Мың зомбиді тек қана өлтірген, достар. 400 зомбині өлтірген, достар, қараңыздар, міне. Зомби бітті, талап тастады. Аналар үлгеріп мылтығын алмайды. Келесі, достар, біздер мынандай солдат бір оқпен тасталады емес, андай автоматтар, автоматшыларды аламыз. Мә, мынау тірі қалды ғой, ей. Мынау тірі қалды ғой. Ай-ай-ай, достар, тірі қалды ғой мынау, жалғыз өзі. Қалай ойлайсыздар, достар, бұл кісі не істейді? Өле ме, өлмей ме екен? Жоқ, оған бара алмайтын сияқты что-то. Болды, достар. Мә, бақытты адамды қараңыздар, достар. Мықты, мықты, достар. Все, достар, тірі қалды. Бұл адам молодец. Енді оны жей алмайтын шығар деп ойлаймыз, достар. Все. Мә, ар жақта тағы толпа келатыр, достар, қараңыздар. Ё-моё. Ё-моё, достар, мына қараңыздар. Ит соғады, прикинь. Қаншама зомбилер өлтірді мына жерде. Все, жалғыз өзі алып қойды, достар. Так, давайте мына адамды алып алайық онда. Ойнап көрейік, достар, давай. Так, қалай кіремін? А, міне, кірдім ғой. Мә саған. Мә, мә, мә. Еще қытайша сөйлеп қояды. Давай, давай, атайық, достар. Артқа қозғалсам, а, мен қозғалмаймын, айтпақшы, мен жүгіре алмаймын ғой. Себептен, а жоқ, жүгіре аламын ба? И жүгіре алмаймын ғой мен. Братан. По-любому, достар, бұл тірі қалмайды. Неге деп ойлайсыздар? Бұл даже қашса да, достар, бұл аштан өлетін жігіт бұл, походу. Все, достар, ал кеттік, секірейік. Давай, давай, братан. А жоқ, жүгіре алады екен ғой. Жүрші, братан, жүрші, жүрші. Жүрші, братан. Ну, жүрді ғой. Е, сразу жеп қойды, достар. Ал, давайте, апокалипсис басталды. Ал. Хабарландыру. Сіздерге ядерный ракета ұшып келатыр. Қаяқтан ұшып келатыр? Міне, орта жаққа лақтыру керек. Давайте. Лақтырамыз. Ал, все, кетті, ал. Бах! Йо. Де, достар, вообще адамдар қалған жоқ. Ой, зомбилер қалған жоқ, достар. Бәрі өлді. Қараңыздар, қаншама адам, қаншама зомби жатыр. Офигеть. Өте керемет болды. Ал, достар, сіздерге ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басыңыздар. Келесі бөлімде жазып кетіңіздер, кіммен кім төбелестіріп көреміз. Бізде әлі өте көп идея бар. Сондықтан комментарий жазып отырыңыздар. Видео міндетті түрде ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Морбит арнасы. Келесі бөлімде кездескенше.